Венесуэлада өмір үшін жанталас. Тұрмысқа қажет затыңды алу үшін кезекке тұру қалыпты жағдайға айналған. Тұрғындар ұзын сонар кезекте тұрып жұмысын да істейді, оқуын да оқиды. Бірақ күні бойы күн астында қапырықта қалған кейбір тұрғындар сол жерде өліп кетіп жатыр. Венесуэла халқының бастан кешкен тауқыметін халықаралық шолушымыз Ернат Қашқынов баяндап береді. Жыртқыштарға тән мына тартыс аш адам ұрысқақ деген мәтелдің Венесуэла тұрғындары үшін қалыпты жағдайға айналғанын көрсетеді. Әрі бұл анау мынау емес, ел астанасы Каракастағы көрініс. Мұнда тамақпен күнделікті өмірге қажет тауарларды алу үшін ұзын сонар кезекке тұру қалыпты жағдайға айналған. Тіпті халықтың жаңа өмір салты десе де болады. Себебі далада күн ұзақ тұратын жұрттың сол жерде жұмысын бітіріп оқуын оқуға әбден еті үйреніп кеткен. Тұрғындарды тіпті жұмыстан арнайы босататын болыпты. Кезек алу үшін халық таң атпай келеді. Олар тамақта жеке куәлігінің нөмірімен ғана алады. Өйткені құжаттың ішінде кімнің қанша көлемде тамақ алатыны және нақты қай күні дүкенге баратыны, кезектегі саны қанша екені алдын ала жазылып қойған. Таңғы 4-тен кезекте тұрмын. Қолымда кезегімді білдіретін 900-ші номер берілді. Бұл менің жеке куәлігімнің номерінен алынған. Мадуро мырза, мен венесуэлықпын. Біздің елде жүрек жалғайтын бір түйір тамақ жоқ. Сырттан елге жеткізілетін тауарлар саны күрт қысқарды. Сұранысқа жасанды жолмен жағдай жасалып отыр. Бұл нені білдіреді? Демек елде тауарлар жеткіліксіз болып жатыр. Енді тұрғындардың ұзын сонар ертелі кеш бітпейтін кезекке тұруына тура келеді. Бұл күнделікті қалыпты жағдай айналды. Немесе керегінде қара базардан іздеу керек. Қоғамдық пікірді саралайтын дата-анализ компаниясы арнайы есеп жариялады. Венесуэланың әр тұрғыны айына 34 сағат кезекте тұрады. Сондай сәттерде 20-дан астам адам көз жұмған. Тапа-тал түсте ажал құшқандардың арасында 4 жастағы қыз бала да бар. Ол тамақ үшін төбелескен екі топтың арасында қалып аяққа тапталып қалған. Бұдан басқа дүкен алдында тұрып есік ашылған бетте лап қойған адамдардың арасында 80 жастағы кейуана жүрегі қысылып қаза тапты. Осындай аянышты халде кезекте тұрғандардың көбі кейде ештең ала алмай ақыры үйлеріне бос қайтып жатады. Міне сатып алған заттарымды қараңыздар. Жарты дорба жүгері ұны, кеуіп қалған қара нан, оған бір жыл болған шығар. Үйде түк жоқ, босаған шөлмектер. Елдегі экономикалық дағдарыстың ауқымын әр бұрышта түзілген мына кезектерден байқауға болады. Дүкендер, банкоматтар мен көші-қон қызметінің ғимаратында, тіпті мәйітханалардың алдында да осындай жағдай. Венесуэлаға тауарлар көбінесе сырттан импортталады. Ел бюджетінің негізгі табысын құрайтын әлемдік мұнай бағасы арзандағаннан кейін елге жеткізілетін заттар легі біртіндеп азая берді. Сосын азық-түлік, дәрі-дәрмек, тазалыққа қажетті заттар көзден бұл-бұл ұшты. Халық әбден қажыдым. Олар ұзын сонар кезекте тұрудан шаршады. Мен енді президент Мадуроға мүлде сенбейм. Тіпті бұл елде ешкімге сенудің қажеті жоқ. Бұл кезектер елде қаншама адамның жұмыссыз қалғанда анық көрсетеді. Елде қазір ең төменгі еңбекақы мөлшері айына 15 долларға жетпейді. Жығылғанға жұдырық боп, инфляция деңгейі 3 есе артты. Кейбір психологтардың айтуынша, осындай сын сағатта жұмыс істегеннен гөрі алып-сатарлықпен айналысқан әлдеқайда пайдалы. Себебі ұзын сонар кезекте тұрса да, керегіңді сатып алып, кейін оны қымбат бағаға қайта сату тиімді тәсіл. Ернат Қашқынов, Гүлнар Айсақова, 24 кезекте.